Облыста шетелдік акциясы өтіп жатыр. Акцияның бірінші күнінде ереже бұзған 14 адам анықталды. Шетелдік қонақтарды үйлерінде паналатып, олардың ел аумағында болу мерзімі аяқталған біле тұра, құзырлы органға хабарламаған 20 солтүстік қазақстандық жауапқа тартылды. Аталған акцияның мақсаты заң бұзған жандарды жазалау ғана емес, жалпы халық арасында түсіндіру шараларын жүргізу. Көші-қон қызметінің мамандары үйді аралап, шетелдіктердің ел аумағында болуына қатысты қаңтардың 27-сінен бастап күшіне енген жаңа ережелер жайлы баяндауда.